Қазақстандағы енді қажетті 120 мың тонна антифризді шетелден импорттамайды. Алматыда улы қалдықтарды, соның ішінде көліктің майларын, антифриздерін 400 тонна дайын антифриз шығарады. Егер билік тарапынан қолдау болса, мұндай зауыттарды Астана, Батыс және оңтүстік Қазақстанда ашу жоспарланып отыр. Біз қазір осы өнім бойынша 100% импортқа тәуелдіміз. Аталған кешен бірден екі мәселен шешіп. Ол экологияны тазарту және импорт мәселесі. Қалдықты қайта өңдеп, оны жаңартып шығаратын зауыттың қосылуына 80 миллион тенге жұмсалды. Енді билік тарапынан қолдау тапсақ, шетелге жалтақтамай, өзіміз іске кірісетін боламыз.